Ассалаумағалейкум, құмының құны құймалтынан ғымбат қазақ елі. Арма ардақ тағайын, көп түйткілдің түйіннің тарқауын көк жәшіктен іздейтін көрермен. Ал сонымен Нартай, бүгін осы шаңырақтың астындағы барлық мәселені мақылмен емес ақылмен шешеді. Иә, Мира, солай дейік, солай боларына сенейік. Ендеше, құрметті көрермен, бүгінгі күннен бастап әр аптаның 5 күнінде, яки дүйсенбіден жұмаға дейін сағат 14:25-те ұлттық арнада шаңырақ бағдарламасымен бірге болыңыздар. Сонымен, құрметті көрермен, біз бүгін сіздерді ерекше кейіпкермен таныстырғымыз келіп отыр. Ол 12 баланың анасы Айсұлу жайында болмақ. Алдымен тақырыпқа қатысты арнайы дайындалған бейнесюжетке зер салып алайық. Назарларыңыз экранда болсын. Он екі бала шыға, мен осы үйде тұрдым, мені көріп жастыр үйдің жағдайын. Осыған да шүкір енді. Бала шағымызға тиіспейтін еді. Мынау мен асханамыз мынау, жаңағы тамақ істейтін жеріміз, мынау жаңағы пасуда жуатын жеріміз. Потолоктан суды өтетін тұлына көріп осыға енді ашық-шашық бәрі. Одан кейін қорқасын бірдеңе ұрынып қаламанына көріп осыға бәрі ашық, бәрі кірпіштер, мынау жел кіретін жақта мұздай. Сіз жерді көріп жатсыз, бәрі смет міне. Мына жердің бәрі смет, мына пол жоқ, мына жаққа шейін көрсеңіздер де болады, бұл өтірік емес міне. Мына осы жерден балдар ай сайын ауырып қалатын еді. Баспана болмаған екен, амал жоқ, бәріне көнесіз ғой, далада қалып кетпеу үшін. Проблема сол байқыстығы үй жоқ, шығана жетіспейді, сол ойланды. Жүрегіме толып тұр, Айсұлу туралы айтатын болсам, ол көп ол туралы айтатын болсам. Қиыншылықты да көп көрді ол байқыс. Не айтамыз оған, оның тірегі де жоқ, үй беру керек оған. Ешкім квартираға тұрғызбайды мен. Ешкім тұрғызбайды. Қанша балаң бар дейді? 9 десем, жоқ, үйім бос емес еді дейді. Бір сылтау табатты. Берейін деп тұрған жерден жоқ дейді. Мен жұмысқа кеткен кезде қатты уайымдаймын. Ой, үйге квартираны неге іскеп қалмадым екен? Көріп қалмадым екен? Мен та далада қап қалмайын ба деп қорқып, ана жерде ішкен асым батпайды. Бір қаншып отқандай болып отырамын, қорқып отырамын ғой, не болып, не ғой, қыздарым, мама, үйдің егес келе жатыр, есік тақылдатып отыр, мама, не істейін, не деп айтайын, қай қатты қылайық, не істейміз, болды, кіріңдер, ана шкафқа кіріңдер, душқа кіріп кетіңдер, шкафтың, жаңағы көрпе төсектің арасына бүйтіп тегістеп, бүйтіп жатқызып қоятын тұғым, байқамасыншы деп, анау кіріп қойса, көріп қала ма, не істейді екен деп. Екі баламен квартираға ала бермейді, сондықтан интернатқа бергенмін. Бәрі бала шығам қаламайды ентімді, бірақ амал жоқ. Баспана сұрайым, бала шығам бәрі қасымда болса, бірге шай ішіп, бірге қасымда күліп жүргенін қалаймын. Иә, бір қариясының кесімді сөзі еліңді, бір кейуанасының кесімді сөзі келінді тәрбиелеген қазақ елі. Бүгін айтылатын тақырыпты өздеріңіз қысқа нұсқа көрдіңіздер. Бүгін шаңырақтың тізгінін ұстайтын ұл қыздарыңыз біз, мен Нартай Аралбайұлы және менің әріптесім Мейрамгүл Мәдәлі. Сонымен, құрметті көрермен, жаңа өздеріңіз бейнесюжеттен тамашалағандай, 12 баласымен пәтерден пәтерге көшіп тұрақтап алмай жүрген Айсұлу Жәлелқызы бүгін біздің студиямызға арнайы келіп отыр. Қарсы алсақ, я, Айсұлуды шақырайық студиямызға. Балаларымен бірге. Өзінің қыздарымен келіп отыр бүгін студиямызға. Естеріңізге тағы да сала кетейік, Айсұлу Төрлетіңіз. Айсұлудың 12 баласы бар. Бірақ бүгін үш қызымен бірге студиямызға келді. Түрлетіңіздер, жайғасыңыздар. Ендеше, құрметті Айсұлу ханым, құрметті қыздар, кішкене жаңа сюжет эмоциялы болған, барлығымыз түсінеміз. Сәл-сәл өзіңіздеріңізге келіңіздер, сабырға келіп алыңыздар. Біз сондықтан жарнама жариялаймыз, қазір жарнама, одан кейін дәл осы мәселені толықтай талқылайтын боламыз, құрметті көрермен. Арнамыздан алыстамаңыздар.
Ал қымбатты көрермен, тағы да естеріңізге сала кетейік. Бүгін біздің студиямызға Шымкент қаласынан арнайы Айсұлу ханым келіп отыр. Айсұлу, жаңа бейнематериалдан тамашаладық өзіңіздің тұратын жеріңізді. Иә, 12 баланың анасы деп жатырмыз. Бірақ жасыңыз 34-те бар жоғы. Балаңыздың үлкені 21-ге келіпті, иә, қазір. Сонда алғашқы балаңызды неше жасыңызда босандыңыз? Жалпы неше жаста тұрмысқа шықтыңыз? 13 жасымда шықтым тұрмысқа. 13 жасыңызда. 13 жасымда шықтым. Бұл мәжбүрлік болды ма? 13 жасымда. Алғашқы балаңыз қанша жасыңызда дүниеге келді алдымен? 14 жасымда. 14 жасыңызда. Енді жаңа Мира қойып жатқан сауал ғой. 13 жасыңызда тұрмысқа шықтыңыз. Біздің елімізге келіп тұрмысқа шықтыңыз. Сіз Ираннан көшіп келдіңіз. Біз алғашында редакторлармен бірге ой болды, мүмкін сол жақта тұрмысқа шыққан шығар, ол жақта болатын шығар. Біздің елде енді болмайды. 13-14 жасында тұрмыс деген жоқ. Не себеп болды? Сізді кім тұрмысқа берді? Кімге шықтыңыз? Таратпай. Досы ма, басқа ма? Иә. Мен себебі әкем жалғыз болды. Мен үйде бір қыз болдым. Бір бала, бір қыз болдық. Мен енді қыз бала болғаннан кейін ерте тұрмысқа беруге тура келді. Қыз бала енді қиын ғой. Ертірақ берейін, осы сені бір отаға орнастырып қояйын бір жерге. Осыған қалай қарайсың? Менде шешең жоқ, саған жанашыр болатын, қарап жүретін деп сөйтіп айтты. Отбасында сізден басқа бала болмады ма? Тек қана сіз болдыңыз ба? Мен болдым, иә. Содан кейін мен үйде әкем жұмыстан келген кезде тамағын дайындап, қолымнан келгенше де тамағын дайындап, шайын дайындап, төсек салып отыратын едім, күтіп отыратын едім. Сөйтіп үйде бір өзім қалатын едім. Содан кейін айтты, мен қашанға шейін сен жұмыста алып отырамын, күнде шыжғызып, күні ыстық еді, аяқ киім тігетін еді әкем. Сөйтіп қасына отыратын едім, кейін мен айттым, қасыңызда отқаннан көрі мұздай су сатайын, бәрі мұздай су сатып жүр екен дедім да. Кейін бакалашкаларға толтырып-толтырып мұздай су сатып жүрмін, мына дорба асып. Сөйтіп сатып жүретін едім, кейін әкем айтты, ол да болмайды, қош жаным ашиды саған. Жоқ, сізге бір ауыз нан болсын, үйіміздің квартираның ақшасы шығады, болмаса сіз үйімізге нан болады деп. Бірінші сөйтіп әкем жемесе мен жей алмайтын едім. Ол кезде де пәтерлеріңіз болған жоқ, жеке үйлеріңіз болған жоқ? Болмады. Кейін барып сіз тұрмысқа шықтыңыз, одан кейін жаңа айтып жатсыз ғой, әкеме жаным ашитын еді, мен тамағын басқасын дайындап қоятын едім. Сіз кеткеннен кейін әкеңіз? Жоқ, кетпедім ол кезде. Кеткен жоқ едім ол кезде. 13 жасымда. Ол кеткеннен кейін барып өзімен өзі болып кетті. Одан кейін мен айтты, жаңа үкіметтен үй алдым деді, үй берді деді, бірақтан аяқ киім тігіп жатқан жерінен ол әйелге үйленген ғой. Жас әйел екен, үйленіп, ол әйел болса үйін жаңа су светке қағаз келді дегенде барып қол қойдырып ол үйді сатып жіберген. Жақсы, мына нәрсені анықтап алайықшы, біздің көрермендеріміз үшін түсініксіз болып отыр да. 13 жаста сіз тұрмыс құрдыңыз, сіз мектепте оқымадыңыз ба? Жоқ, берді бірінші классқа, екінші классқа шейін оқыдым. Екі сыныпты ғана оқыдыңыз? Одан кейін кеттіңіз, иә? Иә, кеттім. Одан кейін тұрмысқа шыққан жігітіңізді таңдыңыз ба жалпы? Көрмеген. Мүлдем көрмегенсіз ба? Жақсы, енді мына жерде бір заңды сауал туып тұрған сияқты. Бүгін біздің студиямызда Абзал Мырза отыр, естеріңізде шығар. Осы 2018 жылы өткен жыл адам атандыңыз. Үлкен кереметтей қандасымызды қорғап қалған ісіңізге орай. Енді Абзал Мырза, жаңа естідіңіз, 13 жасында тұрмысқа шықты, 14 жасында алғашқы нәрестесі дүниеге келді. Мұндайда заң не дейді? Біз енді әрине үнемі айтамыз, біздің елімізде кәмелетке толмағандар арасында жүктілік басым, аборт, басқа дейміз. Мінекей, бұл жағдайда заң не дейді? Бұл жерде бір емес, бірнеше заң талаптар өкінішке қарай сақталмай отыр. Ол заңдарды орындалмай отырмыз. Заңдардың орындалмауы деген салдары негізінде үлкен ауыр зардаптарға әкеліп соғады мемлекет үшін жалпы. Себебі егер азаматтар осындай заңды шығарып қойып, бірақ ол заңды ешкім пысқырып қарамайтын болса, ол әрине оның кейін ол мемлекетке деген сенімсіздік пайда болады азаматтарда. Оны заң тілінде құқықтық нигилизм деп айтады. Енді құқықтық нигилизм жарқын үлгісі бұл жерде. Біріншіден айтайын, мына адам баласы дүниеге келген кезден бастап құқық қабілеттілігі 18 жасқа толғаннан бастап әрекет қабілеттілігі деген пайда болады азаматтық кодекске сәйкес. Неке құруға 18 жастан бастап рұқсат етіледі. Ерекше жағдайларда ғана 16 жастан бастап рұқсат етіледі. Онда да ерекше жағдайға жатпай ма енді? 16 оның өзінде 16 жас қой. Көрдіңіз бе? 13 жасымыз. Иә. 13 жасында бір заңның талабы. Бұл кісінің жұбайы енді түседі ғой енді қалай айтсақ та. Енді ол қазіргі таңда әрине болды, мен соны білгім келіп отыр да. Нешеде болды сізге үйленгенге? 18-де. 18-де болды. Ол кісі өзі кәмелетте ғой. Кәмелеттік жасқа толған жігіт. Енді қараңыз, мына жерде
Бір емес бірнеше заңның бұзылғаны атап өтейін. Неке және отбасы туралы заңның талаптары бұзылып отыр. Яғни жаңағыдай некеге тұратын жас мөлшеріне байланысты заң талаптары сақталмай отыр. Енді жүктілікке ұрынғаннан кейінгі жерде бұл кісі босанды ғой. Босанған кезде далада босанған жоқ қой. Ол жердегі органдар, тиісті органдарға хабарлама беріп, бақылауға алу керек еді. Әртүрлі психологиялық басқалай заңгерлік көмектерін ұсыну қажет еді мемлекет тарапынан. Перзентханадан бастап, сол енді тіркеуде бар ғой оның. Бар, тіркеуде бар. Одан кейінгі жерде бұл кісі жаңа білім алған жоқпын деп отыр. Бізде басқа заңның бәрін былай қойғанның өзінде конституциямызбен әрбір азаматқа орта білім беру міндетті. Бұл мемлекеттің міндеті. Бұның бәрі мемлекеттің әлеуметтік міндеттерін тиісті деңгейде орындай алмай отырғандығында көрсетеді. Біз қазір білім мәселесіне қайта оралатын боламыз. Жалпы мына бір сауалды қояйыншы, жаңа айтып қалдыңыз ғой, перзентханада босанды бұл кісі. Ол енді бүгінге дейін кәмелеттік жасқа толмаған осынша жаңаға оқушы қыз басқа босанды, басқа біз статистика жүргізіледі. Демек есепке алынады. Мұндай жағдайда кәмелетке толмаған қыз бала босанған жағдайда, дүниеге сәби әкелген жағдайда перзентхана өкілдері, дәрігерлер қандай да бір құзырлы органға хабарлау қажет пе? Өкілетті орган деп біздер бұл жерде жаңағыдай анау денсаулық сақтау ұйымдарын айтамыз. Олдың өздерінің жаңағыдай несі бар, ұйымдары бар, денсаулық сақтау басқармасы бар. Осылардың барлығы есепке алынып, тиісті орталықтандырылған ақпарат беріліп отыру керек. Бұның барлығы айналып келген кезде атқарушы органдардың тікелей міндетіне жатады. Сіне салғырт қарау деп сөзсіз мемлекет тарапынан әлеуметтік. Мен сұрай кеткім келіп отыр да, біздің студиямызға Айсұлудың келіні келіп отыр, иә, Диба. Диба ғой сіздің есіміңіз. Келін екен бұл кісі. Сіздің де әңгімеге тарта отырайықшы. Диба, мынандай мәселе, иә, мысалы, бұл кісі жаңа айтып отыр ғой енді, мен жолдасым 18-де болды деп, иә. Сіз бұл кісінің жағдайын жақсы білесіз. Қазір балалары интернатта екен, иә. Неше баласы интернатта? Қандай интернат? Қалай беріп отыр? Иә. Микрофоныңызды қосып жіберейік. Басқа микрофонды бере салсақ, иә, мүмкіндік болса. Микрофонды берсеңіз. Төрт бала бар, иә, білуімше. Ала қойыңыз. Айта беріңіз жауабыңызды. Бұл кісілер енді жағдай болмағаннан кейін интернет кісі басшысымен сөйлесіп көмек берді да ол кісілер. Әйтпесе негізінде ала бермейді ғой әркімнің балалы шағасын. Сосын бұл егіздер бар, егіз қыздар бар, 12 жаста, сосын 9 жаста қызы бар, и 7 жастағы ұл баласы. Төртеуі интернатта оқып отыр қазір. Демек 3 қыз, 1 ұл интернатта қазір, иә? Иә, солай дұрыс. Енді сіз абысынсыз ғой бұл. Абысынмын. Туысысыз, жаңағы тұрып жатқан үйді көрдік, жағдайды көрдік әлеуметтік. Сіздер жәрдем жасайсыздар ма қандай да бір? Жәрдем жасаған, мен біздің өзімізде мысалға квартира тұрамыз, жалдамалы пәтерде тұрамыз. Иә. Арасында көмектесіп тұрамыз. Енді сонда бұл кісілер көп, біздің енді өзі бала шағам бар, екі бала шағам бар. Менде күйеуім өзі тек неде. Жоқ, пәтерде жүрген адам көп, ол енді ақталу емес қой, ағайынға. Ата енеміз 93-ші жылдары көшіп келген ол кісілер, үкіметтен ешқандай үй алмаған, ешқандай квота алмаған. Өз күштерімен екі бөлме пәтер сатып алған. Ол да кісілердің пәтері бар, пәтері бар өздеріне, иә. Неге қараспайды? Қарасып көмектеседі, просто қалай постоянно осы 5 жылдан бері 5 жыл болды бұл кісілердің шыққандарына пәтерде. Соған дейін бұл кісілер соның қолында тұрған бірге тұрғанбыз бәріміз. Неге бөлек шықпектіңіздер, Айсұлу? Неге бөлек шықпектіңіздер? Шеттей балашаға. Енді ол жерде де екі бөлме, да? Екі бөлме. Одан кейін мына кісі келін болып түсті. Иә. Одан кейін біздің балашағамыз бәріміз сыймай қалды. Қайным бар әлі үйленбеген. Сыймай кеттік. Сыймағаннан кейін біз бөлек шығайық деп бөлек шықтық, енді квартира шығып кетейін, енді көп бала болғаннан кейін қиын болды, сыймадық бәріміз бірдей. Жалпы жұбайыңыз қанша ағайынды? Жұбайым үшеу. Үш ағайынды, иә. Қазақ айтамыз ғой, жетімін жылатпаған, жесірін қайғыртпаған халықпыз енді. Ол кісілердің тарапынан әлеуметтік көмек бола ма? Болған кезде болмайды. Мен өзім неге ондай, мен өзім алақан жайып бармағанмын. Мен маған мынандай көмек бер деп, одан кейін де ол кісілер өз пенсионер. Ол кісілер тұтас Қазақстанға айтып жатырмыз проблемаңызды қазір. Ол кісілер де білетін шығар проблемаңызды. Біледі, біледі. Бірақ мен қатты қиналған кезде бардым. Өзім ауырып қалған кезде енді жұмысқа шыға алмадым. Бардыңыз, кешіңіз, иә. Иә, бардым. Осындай тамақ керек еді, шай керек еді, әкеп беріңіз десем, әкеліп тастайды. Енді 1-2 күнге жейтін әкеп тастайды. Одан артық әкеп тастай алмайды. Жұбайыңыз жұмыс істей ме? Істейді, бірақ сәл денсаулығына қарай істей алмайды, сәл ауырып қалса бір айлап үйге жатып қалады. Дәл осы әңгімемізді ары қарай жарнамадан кейін жалғастырсақ, құрметті көрермендер, арнамызды ауыстырмаңыздар. Құрметті көрермен, бүгін шаңырақтың астында талқыланып жатқан тақырыпты барлығыңыз естіп көріп отырсыздар. Егер айтар пікірлеріңіз болса, ойларыңыз болса, біздің тікелей эфирге хабарлассаңыздар болады. 71-75-71-32, Астана қаласының коды 71-72. Және құрметті біздің студиядағы меймандар, қонақтар, сіздер де өз пікірлеріңізді айтсаңыздар, уәждеріңізді келтірсеңіздер қарсы емеспіз. Жарай ма? Иә. Нартай, біз жаңа ғана мына мәселені көтеріп жаттық осы студияда, иә, яғни жұмыс мәселесі. Айсұлу, сіз жұмыс істемейсіз, солай ғой?
әжетхана жудым деп сіз кезінде осыдан бір ай алдым. Қанша айлық алып жүрдіңіз? Бір жарым мың. Жолдасыңыз? Жолдасым Атырауға. Сіз жұмыс қазір қызмет етесіз бе? Жоқ, жұмыс істемеймін дейді. Қазір жұмыс істемейсіз? Жоқ, үйдемін қазір. Не кедергі? Кедергісі қазір мен ана квартира тұрып отырмын, ана бала шағамды біліп қоймасын деп өзім қадағалап отырмын. Қалай? Қазір пәтерде тұрып отырмын ғой. Соны егесі біліп қоймасын деп өзім қарағалап жатырмын да қазір. Не біліп қоймасын деп ана бала шағам біліп қойса шығарып жібереді ғой квартирадан. Сіздің меніңше пәтеріңізді төлеп беріп жатыр ғой. Иә. Қанша теңгеден ай сайын? Біріншісінде төлеп берді 50 мың теңге. Осы айдыққан өзім төлеймін. Жолдасыңыз істей ма? Жолдасыңыз жұмыс істей ма? Істейді иә. Аяқ киім тігеді. Аяқ киім тігеді иә. Тігеді аяқ киім. Қазір жұмысы болмай, қазір ауырып жатыр өзі шығайын десе. Ауырып жатыр, үстінің бәрі. Қазір жұмыссыз сонда. Сізде жұмыс істемей жолдасыңыз да жұмыс істемейді. Рахмет. Мира, қазір бізге Шығыс Қазақстан облысынан хабарласқан көрерменіміз бар екен. Құлағымыз сізде, тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Хабар шаңырақ хабары. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме? Сіздерге творчествалық табыс тілеймін. Осындай проблеманы көтергендеріңізге Шығыс Қазақстан станция Ақтағайдан Жалтырова Зина деген апаларыңыз хабарласып тұр. Мына кісілердің бәленбай баласы бар екен, Құдайдың берген. Менің екі комната коридор менен үйім бар. Жұмысқа да орналастырайын, көмектесейін. Баладан мұқтажбын. Жалғыз ғана сияқты қызым бар, балаларға біледі. Мен осы кісілерге көмектесейін деп едім редакцияға. Рахмет. Үйімдірейін деп едім. Рахмет, Зина апай. Көп-көп рахмет. Үлкен рахмет. Я, құрметті көрермен, естідіңіздер, көрдіңіздер. Жалпы адамының бойынан аяушылық кетпеген қоғамның ешқашан ақыры болмайды. Ол қоғам жасай береді, жасай береді. Осы үшін қуанамыз. Керемет осындай бауырларымыз, қандастарымыз көп болсын. Зина апай, сізге міндетті түрде біздің редакторларымыз осы бағдарламадан кейін хабарласатын болады сіздің телефондарыңызға. Я, расында да біз бүгін талқылап отырған мәселе өте маңызды мәселе. Бұл кісілер 12 баласымен пәтерсіз жүрген кісілер. Біз енді бұл кісілерді мемлекеттен қандай да бір көмек алып отырсыздар ма деген мәселені қозғасақ па деп отырмыз. Я, қазір. Мүмкін сіз білетін шығарсыз, деп, бұл кісілер ала ма мемлекеттен көмек? Алам. Жәрдемақы аласыз ғой. Пособие алып жүрдім. 60 мың алып жүрдім. Пособие. Қазір ше? Қазір не аламыз? Үрлеу аламыз. Үрлеу деген не шықты? Соны алайын деп отырмын. Шартты деген бар ғой. Қанша қаражат болады ол сонда айына? Айына ма? Білмеймін, енді кеше жақында өткіздік қой. Айтты 1 миллиондай шығып қалады деді. Енді бір сауал қояйыншы, кешіріңіз, ана келесі сұрақ қою үшін өте маңызды болып тұр. Сіздің қазір қанша балаңыз кәмелеттік жасқа толды? Қазір екеуі толды. Екеуі толды, оны толған жоқ. Толған жоқ. Енді мінекей мына жерде құрметті көрермен, біздің студиямызға Қазақстан Республикасы халықты әлеуметтік қорғау, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің өкілдері келіп отыр. Қош келдіңіз. Енді сізге мына бір сауалды қояйыншы. Ең алдымен бұл кісілерге қазір тағы қандай жәрдемақылар беріледі? Бірінші сауал. Екінші, кеше ғана білесіз, Нұр Отанның кезек съезінде елбасымыз өте керемет дүниені айтты. Әр жағдай нашар отбасының өкілдеріне 21 мың теңгеден төлейміз деді. Одан бөлек жоғары оқу орнында оқып жатса оларға 23 жасқа дейін тағы да жәрдемақы төлейміз деді. Қазір өздеріне қажетті берілу керек барлық жәрдемақыны алып жатырмын, бірінші сауал. Екінші сауал, жаңа съезде айтылған берілген тапсырмалардан кейін тағы қанша жәрдемақы қосылады бұл кісілерге? Қандай көмек беріледі? Түсіндім, сұрағыңыз рахмет. Мен қазір сіз алтын алқа иегері болып тұрсыз, қателеспесем. Yeah. Да. Сіз мемлекет тарапынан берілетін бізде арнаулы мемлекеттік жәрдемақы деген бар. Әрине, енді 10 балаға көлемі ондай көп болмаса да, бірақ арнаулы мемлекеттік жәрдемақымыз 16160 теңге көлемінде биыл көлемі. Одан басқа жаңа өзіңіз айтып өткен Нұр Отан партиясының съезінде елбасымыздың берген тамаша тапсырмасына ол сәйкес біз енді қазіргі таңда заңнаманы әзірлеу барысындамыз. Әзірлеп ертең күшіне енгізген соң атаулы әлеуметтік көмектің жаңа форматында сәйкес сіздердің әр балаңызға кәмелетке жасқа толмаған немесе кәмелетке жасқа толып кеткен балаңыз оқу орнында оқып жатқан болса, онда 23 жасқа дейінгі жасқа дейін тағайындалып төленеді. Бұл әр балаға 20789 теңге көлемінде беріледі. Жоқ, мына нәрсені анықтай кетейікші. Енді біз жалқыдан жалпыға өткелі отырмыз ғой, иә. Бізді көріп отырған көптеген қазір көп балалы аналардың бәрі осы 21 мың дегенге бәрі жүгіріп соңға барып жатыр қазір, тіркеуге тұрып жатыр, иә. Кімдер ала алады бұл 21 мыңды? Ол алу үшін қандай да бір шарттар бар шығар, ол бәріне беріле бермейтін шығар. Мына кісілердің жағдайында, иә, мысалы 10 баласы кәмелеттік жасқа толмаған, әр баласына жеке жеке ай сайын 21 мыңнан алып отыра ала ма, әлде қалай?
түсіндіре кетіңізші осы мәселені. Жақсы, бұл мәселеге нақтырақ тоқталайын. Бізде атаулы әлеуметтік көмек жүйесі деп айттым. Бұл әлеуметтік көмек тұрмысы төмен аз қамтылған отбасыларға тағайындалады. Бұл кісілер жатады ғой ондай отбасыға. Дәл қазір жатады. Дәл қазір жатады. Өйткені басында баспана. 10 баласына төленеді, бірақ қазір. Бұл кісілер әлі құжаттарды енді тапсырдым жаңа өзі айтып қалды. Ертең тағайындалып жүрген жағдайда. Бізде жаңа айтып кеттім ғой, заңнаманы әзірлеу барысында біз әлі қабылданған жоқ. Заңнама қабылданған соң жаңа мен айтып өткен көлемдегі жәрдемақы тағайындалатын болады. Оған дейін бізде қазір қолданыстағы атаулы әлеуметтік көмек жүйесі ол кедейлік шегінен табысының айырмасы түрінде беріледі. Әр балаға, әр адамға, отбасыда. Мысалы, сіздерде 12 баламыз дедіңіздер. Бұл кісінің алатын айлығы мүлдем бұл кісі енді мемлекеттік жаңа. Сізді, иә. 20 күнге қай айдан бастап төленеді? Осы сұрақ болып тұр көкейде барлығына. Біздің қазір 1 жылдан кейін заңнаманы әзірлеп қабылдауға тырысамыз. 1 жылдан бастап бұл қолданысқа енгізуді жоспарлап отырмыз. Қазір халыққа қызмет көрсету орталықтары торуылдан қажет жоқ қой демек. Неге? Қазір бізде қолданыстағы айтып өттім ғой жаңа. Қолданыстағы біздің өзіміздің жүйеміз бар. Атаулы әлеуметтік көмек жүйесі, жаңа айтып өткен тұрмысы төмен аз қамтылған отбасыларға тағайындалатын осындай жүйе. Енді жаңа өзім айтып отырмын. Кедейлік шегінен төмен табысы, кедейлік шегінен төмен болса, мысалға айтайық, сіз қазір табыс тауып отқан жоқсыздар. Мүлдем табыс тауып отқан жоқ, иә, бұл кісілер. Бізден мемлекеттен берілетін жаңа арнаулы мемлекеттік жәрдемақымыз бар 16,000 теңге деп айттым. Сіздің 12 балаңыз бар, сіз жолдасыңыз екеніңіз 14 адамсыз отбасы мүшесі ретінде. Енді біз 16,000 теңге одан басқа табыстарыңыз жоқ қой деймін. Иә. Табыстарыңыз жоқ болса, осы 16,000 теңгені мысалға шаққанда күзге айда екі көрініп тұр ғой, 1,500 теңгеден кетеді. А кедейлік шегі қазіргі таңда 14849 теңгені құрайды. Енді 14849 теңгеден жаңағы 16,000 теңгені адам басына шаққандағы көлемі мысалы айтайық 1400-1600 теңгенің көлемінде болады. Содан 14,000 теңгені алып тастаған кезімізде бізде шамалап 12,000-нан астам ақша сізге әр адамға тағайындалады. Бұл әр адамға, әр баласына. Отбасының әрбір адамына. Тіпті ата-анасына да. Иә, сөзімді де айықтап жүрген. Әр отбасының әр мүшесіне тағайындалады дәл қазір. Одан басқа біздің атаулы әлеуметтік көмек жүйесі 18 жылдың 1 қаңтарынан бастап шартты және шартсыз болып бөліп қойғанбыз. Неге? Шартты және шартсыз. Өйткені адамның тұрмысы, отбасының тұрмысы төмендігі басты көп жағдайда жұмыссыз қалып келеді. Иә. Иә. Отбасы өз күшімен өзінің жұмыссыздық жағдайын шеше алмайды, өзі жұмыс таба алмай қалады. Сонда жағдайда біздің жұмыспен қамту орталықтарының арқылы осы атаулы әлеуметтік көмек тағайындау барысында отбасының еңбекке қабілетті мүшелерін жұмысқа тарту шарты қойылады. Отбасының еңбекке қабілетті мүшесі ол анасы, жаңа өзі айтып өткен 10 жасқа толған екі баласы. Еңбекке қабілетті мүшесі дейсіздер, дұрыс па? Иә. Бұны осы келісімшартқа отыра отырып, еңбекке қабілетті мүшелерін жұмысқа тартамыз. Осындай шартты орындаған жағдайда әр отбасының әр мүшесіне бұл жаңа мен айтып өткен көлемдегі жәрдемақы тағайындалады. Мен жаңа 12,000 теңгеден 14 адамға шаққанда бұның өзінде бір үлкен көмек болады. Ақша шығып тұр ғой қазірдің өзінде. Бұл 6 айға тағайындалады. Мына дүниені айта кетейікші, сол съезде айтылған жалпы бұл да өте жақсы пікір болды. Бұрын жаңа атаулы әлеуметтік көмек тағайындар кезде ол үйде мүгедек балаға төленетін жаңа жәрдемақы бар ма, болмаса көп балалы анаға төленетін жәрдемақы бар ма? Мұн жерде алтын алқа, күміс алқа барлығы есепке алынады. Қазір олай емес, иә? Иә, ол қазір қолданыс жағдайда, қолданыстағы біздің заңнамамыз сәйкес, сіздің айтып өткеніңіз дұрыс. Елбасымыздың берген тапсырмасына сәйкес, біз қазір жаңа заңнама әзірлеп жатырмын деп айттым ғой. Ертең 1 жылдан бастап, алла жазса, жаңағы біздің алтын алқа иегерінің алатын арнаулы мемлекеттік жәрдемақысы, көп балалы отбасы ретінде алатын біздің арнаулы мемлекеттік жәрдемақымыз тағы да. Одан басқа мүгедек балаға тағайындалатын, мүгедек бала қараушы аналарға тағайындалатын жәрдемақымыз бар. Және мүгедек бала мысалы 18 жастан асып кеткен кезде бірінші топ мүгедегі болады, бала кезінен мүгедек бірінші топ. Осы сол адамға қараушы анаға тағайындалатын жәрдемақымыз. Бір ғана сұрақ сұрай салып қоя кетейінші. Жәрдемақыны біз атаулы әлеуметтік көмек тағайындау барысында есепке алмайтын боламыз. Бұл кісілер енді атаулы әлеуметтік көмек алу үшін қайда бару керек? Халыққа қызмет көрсету орталығына барып тіркелу керек па? Халыққа қызмет көрсету орталығына емес. Қайда бару керек? Атаулы әлеуметтік көмек тағайындау үшін тұрғылықты жер бойынша жұмыспен қамту орталығына бару керек. Жұмыспен қамту орталығына баруларыңыз керек, құрметті ағайындар. Осы жерде сауал, сіз жұмыспен қамту орталығына тіркелдіңіз бе барып? Жұмыссыз ретінде тіркелу керек, тіркелдіңіз бе? Иә, тіркелгем. Сізге жұмыс ұсынды ма қызмет? Маған ұсынған жоқ, сіз енді бала күтімінде отырасыз деді. Қызымды жаңа оқуға жіберген ғой. Кішкентай балаңыз қаншада жасы? Бірде. Бірде, иә? Бір жас екі. Жұмыс
ұсынбады. Жоқ, ұсынбады. Енді дәл қазір біздің студиямызда Азамат Мырза отыр, Астана қаласы жұмыспен қамту орталығынан келіп отырсыз. Мінекей, сіздің Шымкенттегі әріптестеріңіздің берген жауабын естідіңіз, сіз әзірге баланың күтімімен отырсыз деді. Бұл кісіге қандай қызмет түрін тағайындай аламыз? Бұл кісінің білімі жоқ екенін ескере кету керек, ешқандай. Жазусыз білмейді, бірден айтады. Орта білімі жоқ екенін ескере кету керек. Енді Айсұлу кейіпкеріміз енді тұрақты жұмыс іздеймін десе, қазіргі таңда әр қалада 3000-нан астам бос орын. Бір секунд, микрофон сөйлейміз. Айта қойыңыз. Айсұлу Жәлелқызы ғой. Егер тұрақты жұмыс іздеймін десеңіз, тұрғылықты мекенжайдың бойынша жұмыспен қамту орталығыңыз бару қажет. Сіз негізі қазіргі таңда жұмыссыз ретінде тіркеуде барсыз. Бірақ атаулы көмек алғаннан кейін сіздікі шартсыз болып тұр ғой. Шартсыз болып тұр. Сол себептен сіз бала күтімімен байланысты үйде боласыз. Егер де жұмыс істеймін десеңіз, сіздің квалификацияңыз дейді ғой, болмаса және тұрақты жұмыс таппасаңыз, мемлекет атынан сізді қысқа мерзімді кәсіптік оқытуға жолдай аламыз. Курс дейді ғой айтқанша, қысқа мерзімді. Бұл оқу барысында негізі оқу ұзақтығы мамандыққа байланысты болады. Бір айдан үш айға дейін алады негізі. Азамат, кешіріңіз, сөзіңізді білейін. Сіздің айтып отырғаныңыз, жаңағы жұмыссыз қалған азаматтар арнайы орталықтарға барса, қайта мамандандыру деген бағдарлама. Иә, әрине, қайта оқытамыз. Енді жаңа әріптесім мен айтып өтті, бұл кісінің орта білімі жоқ, бір сыныптан артық оқымаған, жазусызды білмейді. Бұл кісіге қандай қызмет ұсына аламыз? Бар ма? Бір амал бар ма? Шаштараға оқитын шығар. Ондай бар, иә. Негізі жұмысшы мамандық бойынша оқытамыз. Қазіргі таңда сұранысқа ие мамандықтар бойынша оқытамыз. Ол тігінші, аспазшы болсын, наубайшы болсын. Тегін? Иә, әрине, барлығы тегін. Тегін оқиды бір айдан үш айға дейін. Оқу барысында ол кісіге шәкіртақы төленеді, стипендия 16759 теңге мөлшерінде ай сайын. Және оқу аяқтағаннан кейін мемлекеттік үлдегі куәлік беріледі, мамандық иесі деген. Және сол мамандық бойынша, егер де қажет болса, сол кісіге тұрақты жұмыс іздейміз. Немесе бұл кісі тұрақты жұмыс істемеймін десе, жеке кәсібін ашам десе, онда мемлекет атынан мемлекеттік грант беріледі. Қазіргі таңда грант мөлшері 100 айлық есепкіш көрсеткіш мөлшерінде беріледі, 100 МРП. Қазіргі таңда ол 252.500 теңге құрап тұр. Жеке кәсібін ашам десе. Айсұлудан сұрай кетейінші, Айсұлу, жаңа мына кісі айтып отырған мәселелерді түсіндіңіз ғой. Қай жерге бару керек, тігінші болуға болады, мысалы аспаз болуға болады. Қолыңыздан не келеді, қандай өнер бар өзіңізде? Мен қолымда өнерім жоқ, бірақ үйренгім келеді өзім. Кім болғыңыз келеді? Нені үйренгіңіз келеді? Өзім тігісті жақсы көремін, бірақ тігін тіккен жақсы көресіз, иә? Жаңа балаларыңыз үлкейіп қалды, иә? Мысалы қыздарыңыз, кәмелет жастан асқан екі балаңыз бар. Балалар жұмыс істей ма жалпы? Әлде қалай? Сол мына қызымды қазір шаштаразыға кіргізген, осындай бояндыру, қызмет істеп жатыр, иә? Иә, істеп жатыр мына қызым қазір. Сол Райса бізге. Бұл кісінде табысы бар. Қазір табысы жоқ, соны кіргізіп қойды, үрлеуге соны оқымаса болмайды деді, үш ай оқу керек деді. Микрофон ұсынайықшы. Енді қазір дәл осы жерде алдымен Зухрахан әжейімізге арнайы сауал қойғым келеді. Сіздің қазір қанша бала, қанша немереңіз бар, шатыспасам? Менің 5 ұл, 3 қызым, 17 немерем бар. Аллаға шүкір. Иә, енді сіздей аналарымыздың барымен мақтанамыз. Жалпы қариясы бар, үйдің қазынасы бар дейді қазақ. Мынадай сауал болып тұр енді, бұл қоғамды жалпы өте қатты талқыланатқан дүние. Бұған пікір қосамын десеңіздер, еріктеріңіз пікір қосылады деген үміттемін. Жалпы көпбалалы аналар жаңағы жәрдемақы керек, қажет, басқа да басқа деген талаптар қойылған кезде мынадай пікірде айтылды, ол ашылық шығар десе де, енді босандың ғой көп баланы, енді неге соны ескермедің, неге қанша бала тудың соншаны асырай алатындай табысың бар ма жоқ па, соны неге екшемедің деген дүние айтылды. Енді білеміз, иә, қазақта бір қозы артық туса бір дөп жусан, бір туып жусан артық шығады десеміз, десе де сіздің кезде қалай болды? Мен соны сұрағым келеді. Немесе бұрынғы 13-те отау иесі болған қазақтың аналары 15-16 жас болғанда ауылнайға барып, ханға барып, биге барып айтқан жоқ қой, маған көмек қайда деп. Мен өзімнің кезімде, мен мысалға әкем мен шешемнің ықпалынан шықпайтын едік біз. Мен 77-ші жылы тұрмысқа шықтым, августтың 3-ші күні. Қалай асырадыңыздар дейді? Қалай асырағанда ата енем мал шекен мен келгенде. Сонымен жолдасымыз екеуміз мал бақтық. Сөйтіп жүріп әйтеуір босандық, 5 ұлды, 3 қызды. Аллаға шүкір, қазір мен де басымнан қиыншылықтар өтті кезінде, мысалға енем 7 жыл соқыр болды, екі көзі көрмейтін. Атам 10 жыл паралич болды. Баспанамыз болды. Оны өзіміз жаңарттық әйтеуір. Ол шілі бүйтіп, үкіметтен мен пособие алған емеспін, қанша 8 балам болды.
үкіметтің алдына барып пособие сұраған емеспіз, өйткені атам мен енем болды алдында. Сол мал баққан екен, біз ақша да ұстаған емеспіз, шынын айтқанда үш келін болдық үйде. Бір қайным, бір қайнаған болды. Түсіндік апай, Айсұлуға айтар ақылыңыз бар ма? Заман өзгеріп кетті ғой, ақыл болғанда енді бұл кісіге біз қазір апа. Шүкір, қаражаты жәрдемақысы бар, алатын қанша болады? Мен енді сіңліме ойлап отырмын. Мына алтындай үш қызы бар екен, енді мен қазір көзіме көрініп отқаны. Үш емес, 12 бала жалпы. Үшеуі, жоқ, қазір мына жердегісің, оны біліп отырсың, 12 екенін. Бұл әшейін Алланың сынағы, әзір уақытша ғана, ертең мына қыздарыңыз жетілсе, сіз әлі Алла көрмегеніңізді көресіз. Бар жақсылығыңыз алдыңыздан шығады әлі. Осы қыздарыңыз жетіліп, шамалы күнде сабыр сақтап, үкіметтің жаңағы берген жәрдеміне қанағат қылып, өзіңіз де шамалы қимылдап жап-жас екенсіз ғой. Екі қолды қусырып отқаннан көрі жаңағы ең ақырғысы тамақ істеу қолыңыздан келетін жар, енді 34-ке келгенше енді Аллаға шүкір. Мысалға палау басу. Мен мысалға ауылда өзім жақсы апа, түсінікті болды, рахмет, кешірім сұраймын сөзіңізді бөлгеніңізге. Бізге арнайы қоңырау шалып отырған көрерменіміз бар екен. Сәлематсыз ба? Сіз эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Бүгінгі эфирлеріміз құтты болсын. Жаңа маусымдарыңызбен құттықтаймын. Рахмет. Екіншіден айтайын дегені, мұнда көп балалы ана өзі жас екен. Неге ойламады, баланы неге қазірден туай берді деп айтқым келіп отыр, соны түсінбей отырмын. Енді жастық жақ десек те ол да болмас. Сіздің алып қосар пікіріңіз бар сияқты осыған. Өзім де көп балалы анамын, 40 жыл мен ауылда тұрдым. Осы биылған Астанаға көшіп келдім. Айтқым келетіні, алты баланың анасымын. Ұқсамайсыз. Рахмет. Инстаграм парақшасы туралы көп нәрсе білдіңіз. Рахмет. Мен осы уақытқа дейін бірінші елбасымызға, ол бір жағымпаздандық немесе маған бірдеңе берсін деп емес, Қазақстанда қандай көмек бар, қандай жәрдемақы бар, қандай программа бар, қандай үй бар, бәрін алдым. Себебі ол білместіктен деп ойлаймын. Адам өзі барса, жүрсе, көрсе, бәрі бар. Мына кісілер айтып отыр ғой, қандай программалар. Екіншіден айтатыным, енді денсаулық министрлігіне айту керек шығар бұндайды. Мүмкін естіп отыр, ауылдағы әйелдің енді ұлы сөздің ұяттығы жоқ дейді. Мен енді ауылдың әйелі болғаннан кейін ең бірінші бізге мына гинекологияға бір шектеу қою керек сияқты. Себебі біздің әйелдер мысалы 5-сын, 6-сын туып жатады. Бізде мысалы қазір енді жаңағы не дейді андай? Баласы қорғалатын шектеу емес пе? Жоқ, шектеу емес. Әйелді қорғайтын. Себебі бәрі ақылы қазір. Мысалы, қандай да бір ВМС деп жатады ғой орысша. Оны барып алуға мысалы әйелдердің ақша жетпейді. Ол ең азы 10 мың теңге тұрады. Ал мысалы дәрігердің ақысы бір кіріп шыққаның 3 мың теңге. Олар сені тегін 3 мың теңгеге оны салып бере салмайды. Сен барсаң, сені УЗИ-ға жібереді, анализге жібереді. Сол бір мемлекеттен сондай бір мына ауылға келіп, мен ол ауылдың әйелінің сөзін айтып жатырмын, мүмкін ол қаланың адамдарына ол оңай шаруа шығар, бірақ сол нәрсе болмағандықтан ол 6-сы, 7-сі, 8-сі болып жатады. Ол менің ойымша біздің жасымызда мысалы 30-дан асқаннан кейін әйелдердің денсаулықтары да болмайды, түрлі инфекциялар бар. Жоспарланған деген әңгіме ғой. Жоспарлауды мемлекеттік тұрғыда келтіру керек секілді. Басында жақсы айттыңыз, берілген бағдарламамен басқамен Аллаһтың барлығын алдық деп. Керемет жарнама болды сіздің айтқаныңыз. Бізде де мінекей жарнаманың кезегі келіп, ендеше жарнама, одан соң әңгімемізді жалғастырамыз. Жарай ма? Түртпек дейтіндер көп деп Айсұлудың өзі айтып жатыр, иә, жаңа Құралай ханым да осыған пікір қосып жатыр. Мен студиямызға арнайы келіп отырған гинеколог ханымды әңгімеге тартқым келеді. Гүлзира ханым, сіз айтыңызшы, жаңа Құралай ханым айтып жатыр ғой, ақшасы жоқ, оның бәрі жаңағы қорғалатын заттардың бәрі былайша айтқанда ұл сөздің ұяттығы жоқ дейді, енді қымбат тұрады, сол себепті мысалы қазір көп аналар көп балалы болуға мәжбүр деген сияқты пікір айтып жатыр, иә, солай ма расында, әлде қалай? Медициналық көмектер қолжетімсіз дегенің айтылды ғой енді бұл жерде. Мен ойлаймын, қолжетімді, өйткені әрбір облыс орталығында, әрбір қалада, әрбір аудан бөлігінде отбасын жоспарлау кабинеттері бар. Ол жерде тегін, мынау Айсұлу мысалы оңтүстік Қазақстан облысынан келіп отыр, мен өзім сол жерде талай жыл жұмыс істедім. Айта кететін, ол жерде отбасын жоспарлау кабинеті бар. Әрбір мысалға аудан ауылдағы акушеркаларды, ол жерде гинеколог болмаса, ол жерлерге даже қалай емес, ауылдағы әйелдерге акушеркаларды келіп, қалай жүктіліктен сақтану керек. Үкімет тегін дәрілерді, жаңағы внутриматочный спираль дейміз, отбасын жоспарлау дәрі-дәрмектерлерінің бәрін қолына берілді. Барлық облыста, әрбір қала орталығында
отбасын жоспарлау кабинеті мамандары бар. Ол жерлерде жатыршілік салатын спиральда, жаңағы контрацептивтік дәрілерде барлығы бар. Жақсы, алмен Құралай ханым, сізден бір ауыз қайтадан анықтап жіберейік. Жаңа айттыңыз ғой, гинекология шектеу дедіңіз ғой. Бұл не нәрсе? Нақты бір ауыз сөзбен айтыңызшы. Жоқ, мына керемет болды. Бүкіл егер ауылдағы шынымен мен сіңілерім, әпкелерім көріп отса, себебі бізге жетпейді оның бәрі. Мен мысалы шынымен айттым ғой, сол нәрсе жетпейді. Оны барсаң, міндетті түрде сені ақылы көмек. Көп мен өзімнің құрбыларымды білемін, қасымда жүрген көршілерімді де білемін. Осындай бардық, ол ақша күйеуінің айлығын түскенін күтіп отырады. Айлық жеткен кезде барса, сен бар, басқа анализ тапсырып кел, емделіп кел. Сөйтіп те болып қалып жатқан. Мен өз Астана қаласында деген сөз емес қой, қазақтың санын көбейтіңіз. Көбейсін жас кезде уақытысымен. Енді 30-дағы 40-дағы әйелдердің көбінесе денсаулығы жарамайды. Адам өзін күту керек деп ойлаймын. Мен мысалы Айсұлуды қарап, менен жас екен, 6 жасқа 7 жасқа аяп отырмын. Адам өзінің, бізде түрлі қазір инфекция да бар, қоғамда түрлі нәрсе бар. Адам мықты ұрпақты неге әкелу керек? Жанарын жасшыламасын дейміз. Айсұлу жаңа айтып жатыр, отбасын жоспарлау кабинеттері бар. Сондай орталықтарға бардыңыз ба? Дәрігерлерден арнайы алдыңыз ба? Айтыңызшы. Иә, барғанмын. Маған көп туа берме деді. Көп тума, спирал бар, салдырып ал. Туа берме дегенді айтты. Ол өзім салмадым. Мен өзім бір жалғыз қызбын. Жалғыз қыз. Иә, жалғыз қызбын. Енем айтатын еді. 12 туған баяғы апаларымыз 10 туған жүгіріп жүріп туа берген, отынды арқалап туа берген, пілекті су тасып жүріп туған. Сіз денсаулығыңыз болмай өліп қалсаңыз ертең осылардың жақсылығын да көрмей қаласыз ғой. Бірақ енді мен соны миіме құйып алғанмын да, одан кейін менің осы туысым, бауырларым, осы қыздарым, бала шағым. Менің айтарым осы. Мен Айсұлуды толығымен қолдаймын. Сізге медициналық көмек лайықты көрсетілді ма? Лайықты көрсетілді. Көрсетілді, бәрін қарадым. Көмегіңіз толады ғой? Толады, жақсы қарайды. Бұл Айсұлудың өзінің шешімі, былайша айтқанда. Мен өзім шештім, мен босанам дедім. Өзім мен бала шаға керек дедім. Бізген жеткен ақпарат, бізге жеткен ақпарат, оны мен нақты уәжім демеймін. Жаңағы, сіздің кейде есте сақтау қабілетіне бір 90 келіп дегендей пікір айтылды, ол рас па, жоқ па? Қалай? Есте сақтау қабілетінің 90 келіп көп болса, ондай жоқ па? Ондай жоқ, мен де бәрін білемін. Жоқ, енді сіз қазір интернатқа жіберіп жатырсыз. Мысалға, біздің оңтүстік Қазақстан облысы, рахмет Айсұлу, босану санынан әрбір 5-ші әйел оңтүстік Қазақстан облысында туады дейді. 2007 жылы мен отбасын жоспарлау кабинеті бойынша жаңа келіп бізді оқытты дәрігер гинекологтарды, педиатрларды, акушеркаларды. Неге? Бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау орталығы бар ма? Барып оңтүстік Қазақстан облысында өткізді. Барлық дәрігерлер, акушеркалар, орта буынның бәрі. Өйткені ол жерде ең көп туу саны. Қазақтың қазақ болып қалуына бірінші оның демографиясы әсер етеді. Ол мысалға келіп, солтүстік Қазақстанда, мысалға Семей облысында, Павлодарда өткізген жоқ. Бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау орталығы. Оңтүстік Қазақстанда барып сол программа болды. Жаңа мысалға Айсұлу айтып отыр ғой, тегін маған спиральді де бәрін салып беремін дедім, мен өзім босанбадым. Дұрыс, дұрыс, мен өзім Астана қаласында істеймін, перинаталдық орталықта, отбасын жоспарлау кабинетінде. Бізде де әйел отамен босанса, төртеуі, бесеуі туса, үкімет бәрін бөлген әйелдерге тегін сол салынады. Барлық қалада ол болу керек. Рахмет. Сіздің жақсы. Орталықтағы акушер-гинекологтарыңыз жұмыс істеу керек. Жоқ, Айсұлу 34-те әлі мысалы балалы болуы мүмкіндігі бар. Сонда сіз балаларыңызды интернатқа жіберіп, тағы да туа бересіз бе, сонда маған бала керек деп. Интернаттағы баланың ол психологиясы, сізді сағынышы, аналық мейірімі, сондай нәрсені кішкене, мен енді сізді ешқандай жамандық айтып тұрған жоқпын, сізді ұрысқым келіп тұрған жоқ. Мысалы енді интернатта жүру деген. Мен қазір салдырып алғанмын. Дедім, тоқтаттым. Болды, осы балашаға жетеді. Одан рахмет, Айсұлу, рахмет. Жалпы интернат деген де бір жағынан алыс болу керек. Интернатта оқушы талай қазақ баласы деп Айтмабайдың өзі жазған ғой. Енді осы жерде жаңа айтып жатырмыз ғой, сіз тағы да туа бересіз бе, болмаса неге сен бала босана бересің дегендей сөз айтылды деп. Жалпы біз кішкене кейбір пікірлеріміз айыптауға кетіп жатқан сияқты. Иә, мен де солай деп ойлаймын. Өйткені бұл
Батырана. Бұл батырана бұл бүгінгінің батыранасы. Оның дауын жоқ. Бұл қазақтың санын бүгінгі мүмкін. Оның ішінде ертең алаштың үлкен қайраткерлері, мықты спортшылар, ғалымдар жоғына кім кепіл? Сондықтан біз барымыз ұлыңыздарыңыз жақсы болсын, мықты болсын дейміз Айсұлу. Дәл осы жерде енді медициналық көмек дейміз, әлеуметтік көмек деп жатырмыз ғой. Мен дәл осы жерде Абзал мырзаға сөз кезегін бергім келеді. Жаңа айтып едім. Жалпы бұл кісілер қандай да бір көмекке қол жеткізе алмай жатса, жазу суды білмейді деп жатырмыз. Қайда бару керек, қай жерге арыздану керек, қай жерден өзіне заңдық кеңес алу керек, осыны айтсаңыз. Мен енді заңгер ретінде бұрын өзімде мына мемлекеттік органдарда қызмет еттім ғой, прокуратура саласында қызмет еттім. Бізде мына мемлекеттік органдарда қызмет істейтін адамдардың әдетте айтатын, бізде мынадай бағдарлама бар, соны пайдаланбайсыңдар, келмейсіңдер, өздеріңіз кінәлісіздер дегенге келіп қалады әңгімелер. Кезінде өзіміз де осындай әңгімені айттық. Ал енді ол адамның өзі сауатсыз болады, мысалы мына кісі сияқты, мысалы үшін шетелде дүниеге келді, мына жаққа келді, білім алмады. Ол жақта сонда біз қарап отыруымыз керек пе? Мемлекетте бұл кісілерге бұрылу керек. Мемлекет бұл кісілерге жағдай жасау керек. Бұлар біздің болашақ генофондымыз. Жағдайы бар отбасыда бала көп саны көп болмайды, бәріміз білеміз. Байларда бала болмайды. Оны көріп жүрміз. Біздің бір ағамыз бар еді, коттеджде бала туылмайды деген бір мақалы бар да жаңа. Сол айтқандай, жағдайы жоқ отбасылар әдетте біздің генофондымызды байытып отырған. Сондықтан мемлекет бұларға қарсы өзі қадам жасау керек. Кешегі жағдай болған. Мына аналардың алаңға шығуы. Оның басында белгілі журналист Сәуле Әбілдіханқызы тұр, Ақжүніс деген чат ашты. Бүкіл республика бойынша, сіз Шымкенттен келіп отырсыз ғой, Шымкентте де оның филиалы бар. Шымкент Ақжүніс ерікті аналар ұйымы деген барлық республикасында құрылды. Және бұл бір оппозициялық бағыт емес, бұл үкіметпен тікелей жұмыс жасап, қазіргі таңда Алматы қаласында Бауыржан Байбектің тікелей қолдауыменен бақытты отбасы деген пилотты жоба іске асырылып жатыр. Мен енді ерікті аналар ұйымына заңгерлік көмегімді ұсынып, сол бел ортасында жүрген кезде айтып жатырмын. Осы пилот енді қазір айтып алайын, осы жерде Алматы қаласында 8 аудан болатын болса, әрбір 8 ауданнан бір ғимарат салынып беріліп жатыр. Барлық сол көмек көрсететін адамдардың басы заңгерлер, психологтар, мына осы жерде отырған барлық мамандар, жаңа медицина саласының өкілдері, мына министрлік өкілдерінің барлығы сонда отыратын боламыз. Сон дегенді білеміз ғой бәріміз. Яғни халыққа қызмет көрсету орталығы. Сіз барасыз, бір жерден бүкіл шаруаны бітіріп шығасыз. Міне, көп балалы аналарға арналған осындай орталық ашылғалы жатыр. Бұл пилоттық жоба болғаннан кейін жерде барлық республикаға таралуға тиісті бұл. Айсұлу, айналайын. Енді бір кеңесімді айтайын нақты. Сіз үйіңізде отыр екенсіз, жұмыс істеп отырған жоқсыз, қолыңызда телефоныңыз бар. Мен сізге Сәуле Әбілдіханқызының телефонын беремін. Сол кісінің чаты арқылы, жаңа чатта қосылсаңыз, онда сізге керекті кеңестердің бәрін қазір біз мынау енді 21-ші ғасыр ғой. Біз телефон арқылы беріп жатырмыз. Сізге де басқа да көрермендерге айтамыз. Бір нәрсе айта кетейінші, бізде жалпы қазір енді өткен жылдан бері бір заңдық, заң тұрғысынан проблемамыз болса, басына түссе ел абзал құсаңыз дейтін жағдайға жетті. Бұл өте жақсы дүние. Ол рас, мен азаматтығымыз. Енді бір нәрсені өкініш айта кетейінші сізге. Айсұлу ханымның біліп отырсыз жаңағыдай, енді жазусы білмейді деп ескерттік. Смартфон білмей мен қаншалық пайдаланатын бір өтінішіміз бар бағдарламаның атынан. Осы шаңырақ бағдарламасы бүгінгі шығарылымынан кейін, қазір осы бағдарлама біткеннен кейін айтылған сөз айтылған жерде қалмай, Айсұлуды жетектеп жаңағы орталыққа қостырып барлық заңдық тұрғыда өзіне қажет жәрдемақысын басқа да көмектерін алуға септігіңізді етіңізші, өтініш бұл. Сөзсіз тек қана сізге емес, барлық мына көрермендерді де қарап отырған. Өйткені аналар, жағдайы жоқ аналар, жағдайы жоқ отбасылардың барлығы да жаңағы Ақжүніс аналар чатына қосылу арқылы жергілікті әкімшіліктерден қалай көмек алуға болады, құқықтық тұрғыдан, психологиялық тұрғыдан, медициналық тұрғыдан бәрін орталықтандырылған түрде сізге ақыл кеңестерімізді беретін боламыз. Жақсы, мен енді осы тұста жаңа Айсұлудың балаларын әңгімеге тартқым келіп отыр, иә. Өйткені біз бағаналы бері айтып жатырмыз ғой, Айсұлудың өзі білім алған жоқ, орта білімі жоқ деп, иә. Қазір балаларыңыз мектепке барды ма, жоғары білім алып жатқандар бар ма арасында? Қыздар микрофонды ала қойыңыздаршы. Үлкені сіз ғой, иә, түсінгенім бойынша, қаз келіп отқандардың арасында. Сіз нешінші баласыз отбасында? Отбасында екінші қыздардың үлкені мен, екіншісімін. Жаңа мектепке бардыңыздар ма, жоғары оқу орнына? Иә, мектепке барғанбыз. Колледж оқыдыңыздар ма? Иә, 28-ші мектепте оқыдым, 9-дан шықтым, Парасат колледжінде оқыдым. Ал 3-ші курстан кейін ба, шығып кеттім мен. Неге шығып кеттіңіз? Жағдай жетпеді, ай сайын төлеп отыру керек болды 7000 теңге. Оның үстіне ол кез деген андай өзі отбасымызда андай қарпаласып жатқан кезде, қалай десем болады, қиын кезде. Қиын кезде. Қар жағынан, иә, сөйтіп анама көмектесемін деп мен жұмысқа шығып кеттім. Қандай жұмыс істеп жүрсіз? Айна базарда екеуміз бірге туалет тестедік. Әжетхана жуасыздар, иә? Әжетхана жу. Иә, кезек мезек. Ол кезде қыс еді, суық еді. Анама көп жұмыс істеткізбейтін тұғым, көбінесе өзім істедім. Айсұлу ханым, сізден де сұрағым келеді. Жалпы жыламаңыз, біз осы жерде отырғанның барлығымыз сізге жәрдем жасағымыз келеді. Және сізге ақпарат айту арқылы өзге де көп баланы аналар өзіне қажет ақпарат алса дейміз. Айтыңыз, айтыңыз. Айтыңыз.
президент басшымыз енді айтады ғой, көп балалы болыңыздар, туыңыздар деп жатыр ғой. Енді көп мынаққа қарасам, неге көп адамдар айтады, нақ туасын, нақ туасын. Көп жерге де бардым, айтады, неге туасын, әкім басқа кім болсын, неге тудың, сонда бас жаңағы президент басшымыздың сөзі дұрыс па, или халықтың сөзі дұрыс па, соны білмеймін. Айсұлу ханым қазақ айтады, ханның сөзін қарады айтады, бірақ аузын дуасы жоқ дейді. Сонда елбасы айтты ма, ол дұрыс әңгіме, оған құлақ асу керек. Осы енді біз әжемізге тағы бір мәрте сөз бергім келіп отыр. Енді сауал да жоқ сізге. Енді Айсұлуды көріп таусылып отыр, таусылып отыр әбден. Мінекей өзі оқымады, мінекей шиеттей қызы оқыды, одан оқуды тастап кетті. Үйге бірге дәретхана жүрді. Енді бір айтар ақыл кеңесіңіз бар ма? Айналайын сіңілім, Айсұлу, сен әлі жассың. Алтындай 12 балапаның тұрған кезде әлі көрер қызығың алда. Шамалы ғана бір 5-6 жыл шыдасаң, әлі осымына балапандарыңның қанаты қатайып, ұшады. Менің өзім мысалға 8 балам, Аллаға шүкір. Солардың арқасында қазір осы Қазақстанның бүкіл облысын аралап жүрмін десем болады. Атамыз екеуміз, студияда отыр ата бит. Ең бірінші Алланың арқасы, екінші сол жолдасының арқасы. Қымбаттым деп өзім жаңағы телефоныма да нағып қойған. Күлет жаңағы, балдарым күлет, мама папаны қымбаттым деп қойыпты деп. Сол кісінің арқасында, бірінші Алланың арқасында, сол сияқты болашағың алда, мына балапандардың қанаты қатайған кезде әлі бұның бәрін ұмытып, әлі талай осы мүмкіндік болып жатса, әлі насып етсе, осы телевизорде де мүмкін әлі кездесіп қалатын шығармыз. Рахмет, енді қазір ешқандай да уайымдама, қорықпа. Көрермендерімізге де бір сауал қойып көрейік. Сіздердің ойларыңыз болса микрофонда. Аха, микрофонсыз. Сіздердің ойда, ең бірінші ата сізден мынандай сауал сұрағым келіп тұр. Енді әжем айтты ғой, сізді қымбаттым деп сақтады деп. Сіз қалай сақтадыңыз? Сақтадыңыз ба, бар ма? Жолдасымыз ғой, сақтадық. Енді Айсұлуға бүгінгі жағдайын естіп біліп отырсыздар, ой бар ма? Айтылатын енді уәж. Айсұлудың жолдасы келмеді, өкінішке орай біздің студиямызға. Айтылғанда бұл қарындасымыздікі Алланың бергені ғой, Құдайға шүкір. Оны тастамаймыз, бәрімізде де перзент бар. Дұрыс айтасыз сен. Қазіргі жастарға қарағанда, қазір жастар қиындау. Көп бөле бермейді. Жеңіл жүреді, жеңіл тұрады. Киімін көрсеңіз, қысқа киеді. Үлкенді онша сыйлай бермейді. Ал біз уақытысында алдына кесіп өтпейтінбіз үлкен кісілерін. Апайдың алдан кесіп өтпейтінбіз. Қазір бір нәрсе болса, ойбай деп ата-анасын қолқаштап жүгіріп шығады баласын. Ол дұрыс емес ол. Ата, жақсы, көп айтатын дүние бар ғой, адам өзгерді ме, заман өзгерді ме деп, сіз қалай ойлайсыз? Қазір адам өзгерді ғой, заман орнында ғой. Күн орнынан шығады, күн орнына батады, ай туады, ай батады. Жақсы. Рахмет, ата. Ал енді бұл кісінің шамалы жолдасында да кемшілік бар, ұмтылыс болу керек та. Бүгін енді өкінішке орай Айсұлу неге келмеді студияға? Біз сонша шамалы жұмыс істейді екен ол жігіт. Шамалы әкем ауырып жатыр. Иә, үйде ауырып жатыр. Мен сол көрермендердің сенбей қала ма деп мен. Негізінен қара жұмыс істеген көрінеді, иә. Қара жұмыс істеген, істеген. Не, немен айналысты сонда? Үй соқты ма, құрылыспен айналысты ма, немен айналысты? Атырауға баратын еді жаңағы КамАЗ құмдар түсіретініз еді, күріпте салатын. Иә, соларды стройка. Сондайлар істеген. Құрылыспен. Қазір қай немен ауырып жатыр? Қазір енді білмеймін, өткенде бір апта осыдан неден алдым, бір апта мен Атырауға жүрем, тағы жұмыс істеп келейін деп барды, бірақ жұмысы болмады. Сол жерден ыстық суық па білмеймін, үстінің бәріне жара басып кеткен. Келетіндей мүмкіндігі болмады бұл жақта. Жақсы, енді редакторға бізде телефон қоңырау бар ма қазір? Қоса кетейік әңгімеге. Балалар жаңа айтып жатырсыздар ғой, балалардың төртеуін арнайы интернатқа бердім деп, иә. Ол балаларға барып тұрасыз ба? Сөйлесіп тұрасыз ба? Ай сайын барып тұрамын. Тапқан тиынымның бәрін сол бір пакет қылып, екі пакет қылып, керек нәрселерін апарып тұрамын. Қасында бөпелер бар, балдар бар. Соны жаңа компьютер, пішінен апарып тұрамын енді. Мен анасымын ғой. Yeah, yeah. Мен сағынады. Енді ойламасын мені. Тастап кетті анам деп. Жоқ, мен өйтпеймін. Ол балаларға түсіндіріп айттыңыз ба? Айттым. Біледі, бәрін біледі. Yeah, айттым. Ол білді. Анашым деді, орын аласын жер жоқ па, біз жатып оқиықшы деді. Мен айттым, ондай таппай атырым, сөйлесіп жүрмін деп, тапсам. Мінекі интернаттың видеосы көріп отырсыздар енді. Құралай ханым, жалпы сіз енді көп отбасылық ақыл кеңестер беріп жүрген азамат екеніңізді білем. Интернатта оқып жатыр балалары,
жаңа енді араласып тұрасыздар ма деген менің әріптесімнің сұрағы да өте орынды. Жалпы ертең алшақтап кетпей ме анасы? Шетте жүрген бала. Жоқ, мен Айсұлудың өзінен бір жүрегінен сондай мейірімділік көріп отырмын. Өзі балам деп, сол баланы туам деп. Енді шынымен сіз жаңа айтқандай өте батырлық. Қазіргі заманда осындай қоғамда балалы болудың өзі де өте қиын. Әр баланы бағу, асырау, көңілін табу қазіргі заманда, олар өте ерекше балалар ғой, қазіргі туылып жатқан балалар. Сондықтан енді басым дейім Айсұлудың алдында, жеткізем, өсірем деп отыр. Енді жаңағындай қасыңыздағы азаматыңыз аман болсын, балаларыңыз өсе берсін. Менің ойымша мына алтын алтынның алтын төсекте ұйықтаған жаңағы айтты ғой, коттеджде өскен баладан гөр, мен өзім көп балалы болғасын білем. Бұлар өте бауырмар келеді. Басқа жерде мен құрбыларымның бір тал, екі тал баласы печеньесін бір-бірімен таласып жеп отырса, біздікілер бір-біріне бергісі келіп отырады. Қасымда қарындасым аш болып қалды ма деп. Себебі біздік бір бөлмеде жатпайды. Біз бір бөлмеде үш баладан, екі баладан жатқызамыз. Сондықтан сіздің балаларыңыз, ол көп балалы отбасында өскен балалар, менің ойымша бауырмал келеді. Сосын анасынан жырақта өскен балалар әрдайым анасын аяп отырады, жақсы көреді. Сондықтан көсегесі. Сізге жылауға болмайды. Жоқ, мен жылайтын шықтым. 12 балаңыз бар. Сізге қарлап жігерленеді. Жоқ, балаң. Сіз келсек, бүгіне басып жыламаймыз, жарай ма? Жыламаймыз. Бұйырса, бұл көз жас, Айсұлу, бұйырса. Тастап кетеді дегенге жылаватым, мен тастамаймын. Бұйырса, бұл әлі қуаныштың көз жасына. Келістік қой. Енді жыламаймыз, жыламаймыз. Ендеше, сіздің мінекей мына қапталда көрермендер, сіздің айтатын ойларыңыз болса айтыңыздаршы. Иә, микрофонды ұсынайық сіздерге. Жоқ, болмайды. Біздің студиямызға хабарласқан көрерменіміз бар екен. Иә, сол көрермен тыңдап алсақ, онда одан кейін сіздерге сөз беретін боламыз. Сәлематсыз ба? Сіз эфирде тыңдап тұрмыз. Студиямызға хабарласқан көрерменімізді қосып жатырмыз. Телефон қоңырауын. Сәлематсыз. Ассалаумағалейкум, құламыз сізде. Алло. Тыңдап тұрмыз сізді, тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Тыңдап тұрмыз, айтыңыз, естіліп тұрсыз студияда. Тікелей эфирдесіз. Мен Қызылжар қаласында хабарласып тұрмын. Иә. Мен жаңа Айсұлу деген балаға бір телефонмен хабарласқан біреулер студияда кейбір кісілердің әрқайсының несі көңіл күйі әртүрлі болып кінәлеп жатыр. Ол иә. Ары қарай? Теледидардың дауысын кішкене жайырақ қойсаңыз естіледі өзіңізге. Пікір айтушылар меніңше ана көп балалы ананы, Айсұлуды, басқа да туатын жастарды ешкімді кінәламау керек. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Жаңа ғана бірнеше күннің бойында өткен партияның съезінде елбасымыз қандай әңгіме айтты? Аналарға, балаларға. Дұрыс. Рахмет. Жақсы. Рахмет, ендеше сөзіңізді ұқтық. Барлығымыздың бұл жердегі ойымыз, көрерменнің де, спикерлердің де, біздің де барлық ойымыз Айсұлудың жандарындағы жас құрбасын, енді ешқашан жыламасын деген ой, жаңа келіскен, жарай ма? Енді жоқ, құрметті көрермен, қазір жарнама, одан соң осы әңгімені жалғастыратын боламыз. Алыстамаңыз екен. Иә, құрметті көрермен, бағдарламамыз басталғалы барлығын көріп естіп отырсыздар. Айсұлудың басындағы жағдайды айттық. Басына түскен тағдыр тауқыметін көрсетіп жатырмыз. Және бұдан бөлек жалпы көп балалы аналардың қай жерге барып жәрдемақы қалу керек, қандай көмектер алуға мүмкіндігі бар, осының барлығын барынша көрсетіп айтып жатырмыз. Құлағдар болыңыздар. Ендеше бүгін мінекей біздің студиямызға 7 ақпанда құрылған Нұр Отан партиясы жанынан балалар құқығын қорғау жөніндегі республикалық кеңестің сарапшысы келіп отыр. Сәлеметсіз бе студиямызға? Қош келдіңіз. Енді мынадай сауал ғой, сіздерде жаңағы ырыстапай жағы белгілі бір жағдайлардан кейін қоғам біраз дүрліккеннен кейін құрылды ғой бұл комиссия. Енді қазіргі нақты мақсаттарыңызды айта кетсеңіздер, көп балалы аналар дейміз, мүгедек балалары бар отбасылар дейміз, оларға қандай жәрдем жасалады, қандай көмек көрсетіледі? Сіздердің комиссияларыңыздың бұған дейінгі құрылған комиссиялардан, арнайы жаңағы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің функцияларынан ерекшелігі неде? Осы туралы айтып өтсеңіздер. Енді мен осы әңгімеге өте бір сондай қызықшылықпен сондай немен қарап отырмын. Неге десеңіздер, расында да көп балалы аналардың мәселесі өте күрделі мәселе. Оның біздің мемлекет тарапынан беріп жатқан дүниелер аз емес. Бірақ та осы 7 ақпаннан қараған біздің эксперт ретінде қараған дүниемізді байқасақ, көп балалы аналар көп нәрсені білмейді. Көштің соңына қалып бара жатқан дүние. Сол мемлекет тарабынан сол аналарға
болып атқан дүние, бар дүниені жеткізудің мағыналы мәселесі болмай тұрғанын байқап қалдық. Тағайындалған дүниелердің өзін білмей отыр дейсіз ғой, қазір. Сіздің мақсаттарыңыз? Біздің мақсатымыз жеткізу. Осыны міндетті түрде әр отбасына осы білім беріп, сұхбат беріп, мәлімет беріп, осыны жеткізу. Неге десеңіздер, міне осы күндердің арасында 3500 халық көпбалалы аналар біздің кеңеске келіп отыр, иә? Әрбір облыста сонда кеңестер құрылған. Әрбір облыста сол кеңестің жасақталып бітті ғой құрамы. Жасалып бітті уже. Списігі де бар, бәрі де кім қайда қайдан келіп отыр, қай мемлекеттік тарапынан келіп отыр ма, әлде болмаса НПО-лардан келіп отыр ма, сондай-сондай деген сияқты. Енді қазір қарап отырсақ, соның ішінде 90% осы тұрғын үй мәселесі. Тұрғын үй. Негізінен, иә. Білуімше, қолда бар ақпаратқа сүйенсек, сіздерде арнайы портал бар. Соған жүгінуге болады, арыз шағым өтініш қалдыруға болады, иә? 90% тұрғын үй деп жатыр. Басқа қандай мәселелер бар көпбалалы отбасыларда? Отбасы, көпбалалы отбасылардың көтеріп отырған мәселелері жұмыс. Өздері жұмысқа бара алмайды, балаларын жұмысқа кіргізе алмайды. Осындай мәселелер мінекей қазір өте бір күрделі мәселе болып отыр. Ырысты ханым, біз енді мына нәрсені ескере кетуіміз керек, жаңа портал деп жатырмыз, иә, бірақ айтып тұрмыз ғой, көпбалалы аналардың негізі бұл кісілердің сауатсыздығы бар деген сияқты, жағдайы жоқ, порталға кіріп, оны жазып, мынандай хат жазуға ол кісілердің мүмкіндігі жоқ. Бір арнайы телефондар болса айтыңызшы, қайда хабарласу керек? Олай болсын. Міне, әрбір облыста, сол Шымкент қаласында, сол партия, Нұр Отан партиясының филиалында, дәп соның құрамында осындай кеңес бар. Оның ішінде мемлекеттік саладан да, барлық саладан келген адамдар отыр, күнде қабылдайды. Соларға барыңыз, аяғыңызбен телефон да шалмаңыз, ешқайда порталға да шықпаңыз, барыңыз да соларменен жүздесіңіз. Солар сізге көмектеспесе, 55-55-68 Жұмабеков ырысты маған звондаңызшы. Ырысты ханым, енді Абзал мырза қараңызшы, екеуіңіздің бір жұмыс бір сияқты, мақсаты бір сияқты? Бір. Мақсаты бір, сөз сияқты. Қосылып жүрміз дейсіз. Бұл кісілер енді бөлек, тәуелсіз ассоциация қауымдастық қой енді. Осы кезде айта кетейінші, мысалы үшін мен бұл Айтылған ханыммен жаңа сөйлестім осы бағдарламаның алдында, иә, біраз жағдайларын білдім. Бұл кісі кезекте тұр, үйдің кезегінде тұр, бірақ біз білеміз, бізде үймен қамтамасыз етілген отбасылар өте көп қамтамасыз етілмеген. Бұл таяу арада үй ала алмайды, мен сіздерге айтайын. Сол себепті қазіргі таңда бақытты отбасы деген Алматы қаласы әкімшілігінің жасап жатқан пилоттық жобасы барлық республикаға тарату өте маңызды мәселе. Бүкіл аналар осыны талап ету керек. Ол тұрғын үймен қамтамасыз ете ма? Жаңағы бағдарлама тізім, яғни басқа аз қамтылған отбасылар бар, мемлекеттік шенеуніктер бар, басқа да әртүрлі категориялар бар. Олардан бөлек тек қана отбасы, үлкен жаңағыдай отбасыларға арналған бөлек тізім жасақтап жатыр қазір Алматы қаласы, және олардың бәрін тұрғын үймен қамтамасыз етеміз. Жаңағыда айтып жатсыз ғой, қашан кезекке тұрды, әзір бұйырмайтын шығар дегендей. Енді расында бұйырмай сол қашан кезекке тұрды, және қашан үй алуы мүмкін? Кезекке тұрдыңыз, иә, мен білсем. Ендеше біздің редакторларымыз арнайы Шымкент қаласынан материал дайындап еді, тұрғын үй басқармасының мамандарымен бірге, соған назар аударайық. Жәлел қызы, Кобра бізде тұрғын үй алу тізімінде 15 қаңтар 2019 жылдан бастап тіркелген. Қазіргі кезек номері 14291 кезекте. Көпбалалы отбасы ретінде халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз топ тізімінде тұр ол кісі. Жәлел қызы, Кобраға дейін қазір жалпы бізде Шымкент қаласы бойынша тұрғын үй алу тізімінде 37 мыңнан аса азаматтар тіркелген. Оның 14 жарым мыңы халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз тобы. Биылғы жылы мысалы 540 пәтер келеді деп отырмыз қазір. Сол пәтерлер оның ішінде жаңағы халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз тобы мемлекеттік қызметшілерге бөлініп беріледі. Сол пәтерлердің санына қарай бұлардың кезектері жылжып отырады. 540 болса жаңағы пропорция құрылады. Сол пропорцияға сәйкес қанша пәтер тиесілі, соншаға жылжиды оның кезегі. Алдын ала жаңағы мына уақытта, иә, мына уақытта алады деп құрылыстың көлеміне қарай орын алатын жағдай ол. Ой, енді қашан берілетіні әлі белгісіз деп айтып жатыр, иә, солай ғой. Айсұлу, сіз қашан осы кезекке тұрдыңыз, тұрғын үй кезегіне? Осы жақын. Кім апарды сізді мектептің несі апарды? Мектептің
апайлары апарды. Сол тұрғызып берді осындай бар. Осы уақытқа дейін білген жоқсыз ба, ондай кезекке тұрып үй алу керек екенін? Мен 2008-де тұрып, 2013-те кезегім келді Алматы қаласында. 5 жыл тұрдыңыз ғой кезекке. Енді бұл кісі енді тұрып отыр ғой бұл кісі. 5 жылда сондай кезде. Микрофонға сөйлейміз, иә? Аха. Мен тағы мына нәрсені анықтай кеткім келіп отыр, иә, Айсұлудан. Жаңағы сіз тұратын пәтер бар ғой. Соны қанша төлейсіз айына? Мына жер бірінші айын төлеп берді, жарайды. Одан кейінгі 50 мың. 50 мың, иә? Қазір енді төлейтін ақшаңыз бар ма? Кешке төле, бүгін кешке төлеуім керек. Ақшаңыз жоқ па? Бір амалы болар. Асыл, енді дәл осы жерде жаңа айтып жатырмыз ғой, біз жалпы мінекей кезекке тұрды, оны қашан алуы мүмкін деген сияқты Абзал мырза да айтып жатыр. Енді біздің студиямызда бүгін қайрекет қайырымдылық қорының өкілдері отыр, сіздер жалпы осы кезек келмей жатқан әлеуметтік әлжуаз топтарға жәрдемдесіп жүргендеріңізді білеміз. Әр қандаста 1000 теңге деген акцияларыңыз бар. Енді сіздер өздеріңіздің жұмыстарыңызды, функцияларыңызды айта кетсеңіздер. Мәселен, мінекей Айсұлу сынды көптеген пәтерге мұқтаж азаматтар бар. Мінекей Нұр Отаннан кейін өкіліміз де айтып отыр арнайы. 90% көпбалалы аналардың, мүгедектер тәрбиелеп отқан отбасылардың пәтерге мұқтаж дейді. Сіздер қандай деңгей бойынша елеп бересіздер? Жалпы тоқталып кетсек, қарекет қайырымдылық қоры 2017 жылы Гүлмира Мұханқызы деген анамыздың бастамасымен бастау алған болатын. Содан кейін жаңағы өнер қандар бауырларымыз қосылып, 1000 теңгеге баспана атты игі іс-шарамыз жүзеге асып келе жатыр. 2019 жылда сол жүзе бойынша, сол шара бойынша 2019 жылда 60 пәтермен тамамдадық. Қазір биылғы жыл басынан бері қарай 18 үйдің кілтін табыстадық. Негізгі біздің мақсатымыз осылай Қазақстандағы әлеуметі аз қамтылған отбасыларды баспанамен қамтамасыз ету. Және де біз қазір бірінші этаппен жұмыс жасап жатырмыз. Бірінші этап дегеніміз кәмелеттік жасқа толмаған 5 баласы бар жалғыз басты аналар, жесір аналар. Сол бірінші этаптың екінші тармағы бар, және де мүгедек жаңағы баласы бар, немесе асыраушысы мүгедек отбасылар. Үшінші тармағы бірінші этаптың осындай көп балалы отбасылар. 8 баладан жоғары толыққанды отбасыларды баспанамен қамтамасыз етіп жатырмыз. Жаңа 60 отбасы үй алды дедіңіз ғой. Бүгінгі таңға дейін 78 отбасы үй алды. 78 отбасы, иә, бәрекелді. Отбасылардың үй алды, оған ешқандай төлемнің қажеті жоқ қой. Жоқ, бізде ешқандай төлемнің, заң жүзінде де ешқандай төлемнің қажеті жоқ. Кілтін бересіздер болды, иә? Бәрі жаңағыдай қажетті адамдар, иә, баспанасыз адамдар барлығы. Бізге жаңағыдай осы ондай әлеуметтік желілер арқылы ұсыныстар жасайды, осындай кісілер деп біз қаржы қайдан келеді сіздерге? Ау? Қаржы қайдан келеді? Жалпы қаржы, иә, жалпы қаржы халықтың 1000 теңгесінен, және де мынау діни басқармаға алғысымызды айтып өтеміз. Халықтың садақасынан бас мүфтиімізге алғысымызды білдіреміз, және де осындай әр қаладағы әкімшіліктер, жағдай Нұр Отан сол сияқты кісілермен бірігіп жұмыс жасаймыз. Қазір міне биыл жастар жылы болғандықтан жастармен бірлесіп іс-шаралар, мерекелік спорттық іс-шаралар, оның үстіне жаңа өнер жұлдыздары бар, бізге қайырымдылық кештер өткізіп сол кісілердің артынан жиналған қаржыға рахметсіз Натай, айта кетейік, кешірім сұраймын, бізді көріп отырған мыңдаған қаз көрермен бар ғой, Айсұлуға көмектескісі келіп отырған. Мүмкін сіздердің қорларыңызға ақша аудару арқылы Айсұлуға көмектесуге де болатын шығар, иә? Әрине болады. Қалай тапса болады ол сіздердің қорларыңызды? Әлеуметтік желілерде қарекет деген өзі жалғыз парақша бар, әлеуметтік желілерінде, бүкіл әлеуметтік желілерде сол қорларда көрсетілген шоттар бар. Ол шоттардың барлығында Гүлмира Мұханқызы деген кісінің есімі шығады. Сол қорға ақша аудару арқылы үй алуға жәрдем жасай алады. Жарайды, ендеше құрметті көрермен, қазір эфирде жарнама, одан соң өте жақсы ақпарат бар. Ал ардақты ағайын, алдымен біз Нартай екеуміз осы өздеріңізге, көрермендерімізге алғыс айтқымыз келіп отыр. Өйткені бүгін Айсұлудың жағдайын естіп қаншама адам өзінің көмегін ұсынып хабарласып жатыр бізге. Иә, Рысты ханым, сіздің де айтарыңыз бар екен, қандай көмек болады сіздердің тұстан? Қосайын деп отырмын осы әңгімеге. Неге десеңіздер, мына керемет әдемі балаға колледжде оқуын әрі қарай жалғастыруға көмектесемін. Ой, бәрекелді. Бәрекелді. Не айтады, оқығыңыз келе ме, ары қарай колледжді жалғастыруға қалай қарайсыз? Оқығым келеді. Оқисыз ғой? Оқисыз ғой. Тамаша. Енді келесі сауал алғанымызда сізге айтсақ, мынау қарекет қорын айтып жатырмыз, жаңағы Ырысты ханымды айтып жатырмыз, біздің бағдарламаларға келетін қонақтар бар, әлеуметтік жағынан әлжуаз дейміз ғой. Бірақ бұл енді теңізге тамған тамшыдай дүние. Әрине. Бұл менің ойымша бір реттік акциямен осындай бір дүрбелеңмен қалып қоймау керек. Біз міндетті түрде бұны заң жүзінде бекітуіміз керек. Қазіргі таңда Ақжүніс Ерікті аналар ұйымы атынан біз үкіметке заң жобасын дайындап жатырмыз. Бала және ана құқығын қорғау туралы. Ана және бала құқығын қорғау туралы.
барлық өркениетті елдердің барлығында бар заң. Осы заң жүзінде бұлардың статусын бекітіп тастауымыз керек, және заң жүзінде берілетін көмектерді міндеттеп тастауымыз керек деп есептеймін. Бұлар дегенде көп балалы отбасылар. Сосын мынаны анықтай кетейікші. Көп ата-аналар қазір сұрап жатыр. Яғни неше баладан бастап нақты төрт баладан жоғары? Төрт баладан бастап. Неке және отбасы туралы заңның талаптарына сәйкес төрт баладан жоғары көп балалы. Берілетін жәрдемақы көлемі өзгерді ғой, болды ғой. Ендеше Мира, біздің студиямызға Айсұлудан сұрап кетейікші, Нартай, осы тұста Айсұлу, енді сіз бүгін біз осы студиямызға көмек сұрап келіп отырсыз ғой. Көмектердің негізгі ең басты арманыңыз, сұрап келіп отқан дүниеңіз ол баспана. Баспана, пәтер. Пәтер, иә. Иә. Бала пәтерім болса, өзім баспанам болса, барлық бала шағамды өзім ары қарай жұмыс істеп, өзіңіз жеткізе аламын, иншалла. Ендеше біздің студиямызда жаңа ғана осы алдында ғана айтылған, аңдатпасы көрсетілген қарекет қайырымдылық қоғамының өкілдері отыр. Ортаға келсеңіздер, айтар ақпараттарыңызбен, ақжолтай ақпарларыңызбен бөліссеңіздер, келіңіздер. Келіңіздер, мына қапталға келе қойыңыздар. Келіңіздер. Ал ендеше сөз кезегі өздеріңізде. Міне, біз осыдан 1.5-2 ай бұрын Айсұлу апайды әлеуметтік желілер арқылы тауып, біз өзіміздің қорымызға тізімге алған болатынбыз, және де барша қазақ елінен көмек сұраған болатынбыз. Осылай 1000 теңгеден 1000 теңге баспана акциясымен, міне бүгін қарекет қайырымдылық қорының 79-шы баспанасының кілтін Шымкент қаласынан 5 бөлмелі қарекет қайырымдылық қорының 79-шы баспанасына рұқсат етіңіздер. Келіңіз. Және де баша. Сосын жаманыз болды. Бәрекелді, бәрекелді. Шымкент қаласының 5 бөлмелі мінекей, құрметті көрермен, құрметті ағайын қазақ елі, сіздердің жасаған жақсылықтарыңыз бұл Айсұлуға, көпбалалы анаға. Айсұлу, көмектескендеріңізге. Жыламаңыз Айсұлу. Дәл осында Айсұлуды қуанышқа жеткізген бұл қарекет қоры десек те, оның артында үлкен қауым тұр. Сіз десексіздер. Осы Айсұлу апайымыздың үйлі болуына атсалысқан барша қазақ еліне, 1000 теңгеден салған барша қазақ еліне үлкен алғысымызды білдіреміз. Баршаңызға Алла разы болсын. Және де осындай үлкен бағдарламаға шақырған ұлттық арнаға және Шаңырақ бағдарламасына алғысымызды білдіреміз. Сіз өлей берсін. Жалпы 79-шы баспанамыздың шүйіншісін қарекет қайырымдылық қорының барлық шоттарында күтеміз. Шүйінші қалады. Құрметті ағайын, сіздердің де пікірлеріңіз айтылмай кетпесін. Осы бүгінгі бағдарламаны, эмоцияға толы бағдарламаны көрдіңіздер. Айтар пікірлеріңіз бар ма, өтініш? Айсұлу, айналайын, айдың бір жағы қараңғы болса, бір жағы жарық дейді ғой. Жарығайға шықтың, Құдай қаласа. Мынау енді өзің 13 жаста шықтың да, ерте тұрмысқа шығып өзің нәпақаңды табу алуға шамаң келмеді. Сондықтан мынау осы Шымкент, оңтүстік Қазақстан облысының орталығындағы білім сақтау орталығы мына балдардың оқуына да көмектессе деймін. Бұлар ертең нәпақасын тауып жесе екен, бұлар да бұл құсап қиналмас екен деймін. Алла разы болсын. Сіздерге көп көп рахмет. Мінекей анамызды, қарындасымызды қуантып осындай үй тапсырып жатқанда, осындай әр қазақтың көп балалы аналарға көмектескендеріңізге көп көп рахмет. Жоқтың тілеуін береді дейді ғой. Көп балалы ананың тілеуін береді дейді. Анау көптің тілеуі көл, Алла тек қана көрген жақсылық болсын, айналайын. Эмоцияны басып кішкене айтыңызшы. Мына жақта ойыңызды айта қойыңыз. Айта қойыңыз, Айсұлу. Бар ғой, иә? Алла разы болсын, иншалла. Барша мұсылмандарға тілегім шексіз. Мына қайырымдылық қарекет қоры ағаларыма, інілеріме, әпкелеріме көп рахмет. Алла разы болсын. Иншалла Алла тағала екі есе қайтарсын, бала шағасын рахатын көрсін, мен сияқты көп балалары болсын. Иншалла немере шөбере көріңіздер. Иншалла маған істеген жақсылықтарыңыз Алладан қайтсын. Барлықтарыңызға айтатын
Айсу, сіздің арманыңыз ғой, жаңа айтыңыз ғой, мен армандап едім осы. Иә, арманды. Енді қазір арманыңыз орындалып жатыр. Жоқ, мен ойлағам, тағы бір 10 жыл күтем ба, тағы 5 жыл ма, бұл әшейін сөз деп ойлет дедім. Әшейін телевизорға түсіре береді, түсіре береді деп сөйтіп ойладым шынымен. Иә, иә. Айсу хан, ұлттық арна, ұлттың ұсыны. Қазақстан ұлттық арнасы, қазақтың басты арнасы. Әрдайым өзіңіздей азаматтарға, азаматшаларға көмектесуге даяр. Осы есіңізде болсын. Енді жаңа екеуміз бағдарламаның ортасында келіскендей, енді ешқашан қайырдан жылауға болмайды. Тек қуаныштың көзі болсын. Және Нартай, біздің Айсұлудың бүгінгі қуанышы барлық көп балалы, баспаналы болам деп жүрген, армандап жүрген аналарға жұмысты болсын бәріне. Ендеше құрметті көрермен, осындай тамаша жаңалықпен біз бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Әр дүйсенбі жұма күндері сағат 14:25-те ұлттық арнаны қосып шаңырақты көріңіз. Шаңырақтарыңыз шайқалмасын ардақтағайын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.